Ал Жамбылда аулада тұрған көлікті ұрлап кеткен күдіктілер ұсталды. Темір тұлпарды тақымдаған олар Тараздан Алматыға бет алған. Бірақ жарты жолда жымысқы әрекеттері әшкере болды. Алматы-Ташкент тасжолының 467-ші шақырымда полицейлердің бұйрығына бағынбай қаша жөнелген көлікті тәртіп сақшылары қуалап жүріп әзер тоқтатқан. Қашып құтылмасын білген күдікті өзін барынша салмақты ұстауға тырысып бағады. Тіпті астындағы көлік туған қарындасындікі деген ол құжаттарының үйде қалғанын айтып ақталған. Кейін Toyota Carina автокөлігінің Таразда ұрланғаны анықталды. Аталмыш дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 200-ші бабы 1-ші бөлім бойынша, яғни заңсыз автокөлікті иелену қылмыстық іс қозғалды. Ұсталғандар қаладан шықпау туралы қолхатпен жіберілді. Сотқа дейінгі тергеу барысында жас жігіттер автокөлікті луговойға бару және қыдыру үшін алып айдап кеткенін атап өтті.